Амансыздар ма, ардақты ағайын. Тікелей эфирде ақпарат. Сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Самал Нұрым. Педофилдер өмір бойы бас бостандығынан айырылады. Мәжілістің жалпы отырысында жаңа заң жобасы таныстырылды. Құжат депутаттардың бастамасымен әзірленген. Қазір әріптесім Оңғар Алпысбайұлы мәжіліс ғимаратынан тікелей эфирге қосылуға дайын тұр. Оңғар, қайырлы күн. Заң жобасында тағы қандай өзгерістер бар? Альбина, заң жобасы депутаттардың бастамасымен әзірленген, ол алдымен үкімет деңгейінде қаралып, құжаттарға қатталды. Бүгін міне мәжілістің жалпы отырысында депутаттардың талқысына қайта ұсынылып отыр. Енді депутаттар оны жан-жақты талқылайды. Заң жобасы мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасында және одан кейінгі берген тапсырмаларына толық сәйкес келеді. Енді құжаттағы негізгі ерекшеліктерге және өзгерістерге тоқталып өтейін. Алдымен ұрып-соғу және денсаулыққа аса қатты емес зиян келтіру директоры бойынша іс енді әкімшілік емес қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болды. Яғни бұған дейін біреуді ұрып-соғу директоры бойынша полиция қызметкері хаттама толтырып қана жазалайтын болса, алдағы уақытта оларға арнайы тергеу амалдары жүргізіліп, соңғы жазаны сот шығаратын болды. Екіншіден, жәбірленушінің ешқандай өтінішін, яғни арызын күтпей-ақ полиция қызметкерлері іс қозғай алады. Басқа біреудің арызы арқылы немесе әлеуметтік желіде, интернет платформаларда шыққан дәлелдемелер арқылы полиция қызметкерлері іс қозғайды. Бұл деректі соңғы Қарағанды облысында болған жедел жәрдем жүргізушісін ұрып-соғу мәселесі де алдағы уақытта осы заң аясында қылмыстық жауапкершілікке тартылады деген сондай деректер бар. Отбасылық зорлық-зомбылық жасаған азаматтарға қатысты да, агрессивті азаматтарға қатысты да өз ерекшелік бар. Енді алдағы уақытта сот олардың мінез құлқын өзгерту үшін мәжбүрлі түрде психологтың көмегіне жүгінуді міндеттеуі мүмкін. Енді ең негізгілеріне тоқталайын. Педофилдер алдағы уақытта өмір бойы бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Және балалардың өмірін қиған, яғни балаларды өлтірген азаматтарды өмір бойы түрмеде отыруы мүмкін. Суицидтерді насихаттау және суицидке итермелеген азаматтар да енді қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Яғни бұған дейін естеріңізде болса, көп кит сияқты балаларды әлеуметтік желі арқылы суицидке итермелеген азаматтар болған, олар енді қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Мәжілістің жалпы отырысында өзге де заң жобалары бүгін талқыланды, қаралды, алдағы шығарылымдарда толықтырып айтамын. Альбина. Рахмет, мәжілістен тікелей байланысқа Оңғар Алпысбайұлы шықты. Батыс Қазақстан облысындағы 24 мектептің жертөлесінде жанғыш заттар сақталған. Мұны Бөрлі аудандық прокуратурасы жариялады. Талдау барысында білім ошақтарында өрт қауіпсіздігі ережелері сақталмағаны анықталды. Атап айтқанда, мектеп ғимаратында өрт шыққан жағдайда сумен қамту көзі жоқ. Өрт қауіпсіздігі бойынша нұсқаулықтар бекітілмеген, дабыл құралдары жұмыс істемейді. Осындай заң бұзушылықтарға қарамастан мектеп директорлары кем-кетікті жоюға тырыспаған. Прокурорлық қадағалау акциясы бойынша 24 мектептің басшылығы әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қарағанды облысының Ботағара агентіндегі тұрғын үйде болған жарылыстан соң санавиация мен облыстық ауруханаға жеткізілген бала әлі жансақтау бөлімінде жатыр. Жағдайы орташа ауыр. Тап сол оқиғада зардап шеккен екі Өзбекстан азаматының да жағдайына дәрігерлер алаңдаулы. Олар қазір Бұқар Жырау аудандық ауруханасында жатыр. Бірінің денесі 80%-ға, ал екіншісі 26%-ға күйіп қалған. Науқастарға барлық медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Оқыс оқиға қаңтардың 30-ында түнгі сағат 12-ден аса болған. Жұрт шырт ұйқыда жатқанда екінші қабаттағы пәтерде газ баллоны жарылып, салдарынан ортасынан опырылып түсті. Өкінішке қарай екі адам қаза тапты. Жалпы жарылыстан 5 адам зардап шеккен. Биыл шегірткелерден қауіп жоғары. Республикалық фитосанитарлық диагностика және болжамдар әдістемелік орталығының дерегінше жәндіктің таралуы 11 жыл бұрынғы шарықтау шегіне жетеді. Осының алдын алу мақсатында үкімет химиялық өңдеу жұмыстарына 4 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлді. Премьер-министр Әлихан Смайылов тиісті қаулыға қол қойды. Атап өтерлігі, елімізде кейінгі жылдары үйірлі шегірткелердің таралу аймағы кеңейіп келеді. Бұл шегірткені білесіздер, наурыз айында оянады бізде. Апрель айында ояна бастайды. Соны алдын алу бағыттарын жақсылап жұмыс істесек, бұның зияны шаруаларға, диқандарға қатты зиян тиеді. Осыған жақсылап көңіл аударсақ, оянбай тұрып, ұяларын жоқ қылсақ, аудан басшыларының бірігіп жұмыс істеп,
сонда халқа да елге де шаруаға да пайдамыз көп тиетін еді. Маңғыстауда арқар мен қарақұйрықтың саны 18%-ға көбейген. Биыл соңғы санақтың нәтижесінде 1100-ге жуық арқар тіркелді. Қарақұйрықтар саны да жылдан жылға артып 250-ден асқан. Аңдардың көбеюіне Қызылсай мемлекеттік өңірлік табиғи паркінде бақылаудың күшеюі себеп болған. 100-ге жуық маман жануарларды күні-түні күзетеді. Сондай-ақ облыста аң құстарға арналған бұлақтардың көзін ашу жұмыстары жандана түсті. Былтыр 52 бұлақтың көз ашылған. Оның көбеюіне біздер қолайлы жағдай, ең бірінші қазір қарау, оларды күзету. Біздерде ыстық күндері бұлақ көздері тартылып қалады, сарқылып қалады. Сол себепті біздерде жаз бойына сол бұлақ көздерін ашу, қысты күндері жұт болған жылдары, қуаңшылық болған жағдайда биотехникалық шаралар жүргіземіз. Бұған жем шөп шашу деген сияқты жұмыстар. Өзбекстанда энергоресурстарды ұрлау тыйылмай тұр. Метан газ бекетінің қызметкері 41 миллион текше метр газды жасырын сатқан. Уз энергоинспекция мекемесінің мамандары Сырдария облысында осындай заңсыздықты анықтады. Тексеру кезінде газ есептеуіш құралға жалғанбаған жел арқылы сұйық отынның заңсыз сатылғаны белгілі болды. Мемлекетке келтірілген шығын 62 миллиард сумнан асат, ал электр желісіне заңсыз қосылғандарға қатысты 1037 қылмыстық, 41 мыңдай әкімшілік іс қозғалған. Энергоресурстарды ұрлап пайдалану кезінде қауіпсіздік талаптары дұрыс сақталмай, апатты жағдайлар да жиі болып жатады. Тексеру кезінде 4000-нан астам газ пештерінің қауіпсіздік автоматтары дұрыс орнатылмағанын анықтадық. Стандартқа сай емес құбырлар арқылы газ жабдығына қосылудың 45 мыңдай дерегі тіркелді. 3500-ға жуық нысанда желдету жүйесі дұрыс жұмыс істемей тұрғаны байқалды. Ал Франция фермерлері ел астанасына бет алды. Өздері мәлімдегендей олар Парижді қоршауды мақсат етіп отыр. Ауыл еңбеккерлері табыстарының төмендігіне, экологиялық тараптардың көбеюіне және арзан импортқа наразылық білдіріп жатыр. Олар бұл акцияны бір апта бұрын бастап жолдарды қайта-қайта бөгет. Және де фермерлер өздерінің проблемалары ертең ашылатын Еуропадағы саммитінде қаралғанын талап етіп жатыр. Атап өтерлігі, мұндай наразылық акциялары соңғы күндері Германия мен Бельгияда да өтті. Елгер алайық, Қазақстанның барлық өңірінде ізгілік аптасы өтіп жатыр. Осы айда волонтерлер республика көлемінде 50-ден астам шара өткізіп, 1000-ға жуық адамды қамтыған. Жамбылдық жастар да акцияға атсалысты. Еріктілер жалғызбасты қариялар мен ардагерлерге көмек көрсетіп, аулаларын қардан тазартты. Жастар рухы жастар қанатының волонтерлері кел шай ішейік акциясын да ұйымдастырды. Коммуналдық сала қызметкерлеріне ыстық шай мен тәтті тоқаш таратты. Белсенділер облыс бойынша 20 іс-шара өткізген, ал қала бойынша 10-ға жуық қартқа көмек қолын созды. Осы ел жұрттың арқасында үш ұлым қайтыс болғаннан кейін қатты ауру болып, екі рет жүрегіме ота жасап, енді өмір сүргімде кемей кетіп еді. Қарақтарым, сендер мен өмірге оралдыңдар қайтадан. Еліміздің келешек ұрпақтары осындай ақылды, осындай мейірімді болғанына өте қуанамын. Қазақстанның халық әртісі Асанәлі Әшімов өзінің қолжазбаларын, ордендерін және өзге де заттарын архивке тапсырды. Осыған орай Алматыдағы мемлекеттік архивте кино және театр тарланы Асанәлі музей бұрышының салтанатта ашылуы өтті. Асанәлі Әшімовтың жеке қоры архивке 438-ші болып тіркелді. Құжаттар саны 200-ден асады. Кез келген қала тұрғындары мен қонақтары архивтегі заттарды алдын ала өтінім беру арқылы көре алады. Қазақстанның еңбек ері біз ары кетсе 100 жасармыз, ал бұл заттар 1000 жасайды дейді. Бұл деген сөз тарих, келешекке керек, келешек ұрпаққа керек. Әр қойылған эксонат. Бұл тарихи, еңбектерің сенің жазған, түскен суреттерің фильмнен, театрдан қадырлер бар. Соның бәрі тарих. Әзірге осы, алалды ауырай болжамы келе шығарылым 15:00-де. Армысыз көрімен студияда Мөлдір Әбдірейм назарларыңызға 31 қаңтар сәрсенбіге арналған ауа райы болжамын ұсынамын.
Солтүстіктің басым бөлігінде күн ала бұлтты, Қостанайда ғана қар жауады, күндіз -9, түнде -18, Петропавл мен Павлодарда күндіз 11-12, түнде 18-19 градус нөлден төмен болады. Көкшетауда термометр бағаны күндіз 8, түнде 14 градус суықты көрсетеді. Орталықта қар жауады, Қарағанды күндізі 7, түнде 13, Жезқазғанда күндіз 9, түнде 14 градус суық болады. Шығыста көшпелі бұлт шығады, сынап бағанасы Семей мен Өскеменде күндіз 6, түнде 14-16 градусқа дейін төмендейді. Батыста күн құбылмалы. Мысалы, Орал мен Ақтөбеде қар жауады, күндіз 4, түнде 9-11 градус аралығында суық болады. Атырауда жауын шашынсыз, күндіз -1, түнде -7, Ақтауда қарарлас жаңбыр жауы ықтимал. Ауа температурасы күндіз 2 градус жылыны, түнде керісінше 2 градус суықты көрсетеді. Оңтүстіктің басым бөлігінде қарарлас жауын жауатты, Талдықорғанда күндіз +1, түнде -7, Қонаевта күндіз 1, түнде 6 градус, Қызылордада күндіз 4, түнде 8 градус суық болады. Түркістанда қар жауады, Таразда жауын шашынсыз, екі аймақта да ауа температурасы күндіз 1, түнде 4 градусқа дейін төмендейді. Мегаполистерде қарарлас жауын жауады деп болжайды синоптиктер. Шымкент пен Алматыда күндіз 1, түнде 4 градус салқын болады. Елордамыз Астанада қар жауады, ауа температурасы күндіз 9, түнде 21 градус суықты көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.